Корея Экспо халықаралық көрмесіне сонау 1970 жылдан бері қатысып келеді. Және де Экспо 2017 Корея қатысып отырған 19-ші көрме. Болашақ энергиясы, ақылды өмір. Таңғышық елінің павильоны Экспо 2017 көрмесіне осындай ұранмен келген. Назар салайық. Корея павильонына кіргіңіз келсе, уақытыңызды аямаңыз, себебі кезекте кем дегенде жарты сағат тұрасыз. Сөзіміздің дәлелі, алдағы аптада Корея павильоны 100 000-ші келушісін қарсы алмақ. Таңғы шық елінің павильоны шынымен көруге тұрарлық, көз тартатын үш бөліктен тұрады. Пролог. Кіріспе залында Корея Республикасы энергетикасының даму тарихын таныстыратын бейнеролик ұсынылған. Корея биыл атом энергетикасынан бас тартты. Пусанда атом электростанциясы жабылса, ал осыдан 3 апта бұрын ғана елдегі көне ядролы реакторлардың бірі 40 жылдық жұмысын тоқтатты. Кореяда 2030 жылы жаңартылған энергия көздерінің үлесін 20%-ға жеткізу жоспарда тұр. Негізгі зона. Анимация араластырылған шоу қойылымның бас кейіпкерінің аты Астан. Кеуіп қалған ағаштарды құтқару үшін алыс әрі қауіпті сапарға аттанған батыр балаға Ара атты қыз кездесіп, жаңа энергияның күшін тауып алады. Астанның үстіндегі ою жидеге қарап-ақ, мультфильм авторларының ойын бірден ұғынуға болады. Эпилог 3-ші зал. Жасыл энергия азамат деген атау алған бұл бөліктің негізгі тірегі виртуалды ағаштар. 8 ағаштың өзінің концепциясы бар. Қолға берілетін планшеттер арқылы табиғатпен үндесуге мүмкіндік туады. Айтпақшы, бұл залда селфи істеуге ұмытпаңыз, сөйтіп жасыл қала тұрғыны болып тіркеле аласыз. Кейбір технология Кореяда қарай мемлекетінде қолданады, ал кейбір технологиялар жобалар болып табылады. Сол арқылы біз көрермендерге, осы келушілерге біздің ұсынып жатқан оң технологиямызды барынша түсіндіреміз. Корея табиғи ресурстары аз, шағын мемлекет, сондықтан жасыл технологияға иек артады. Мысалы, павильонда қойылған сутекпен жүретін мына машиналар Кореяда көптеп шығарылады. Тіпті экспортқа жөнелтіліп жатыр. Кәдімгі көліктен айырмашылығы, жүрген сәтте газ шығаратын түтіктен су ағады, оның тазалығы сонша тіпті ішуге де болады. Гүлжамарқа Баева, Санжар Жартиев, қорытынды жаңалықтар. Естеріңізге сала кетейін, Кореяның Экспо аясындағы ұлттық күні 19 шілдеде өтеді. Ал ертең және алдағы демалыс күндері қандай шаралар болатынын қысқаша айта кетейін. Ертең Кариб елдерінің ұлттық күні, ал сенбі күні Чехияның ұлттық күні, жексенбіде Сауд Арабиясының күні өтеді.